Иньфа дауылы Қытайдың шығыс жағалауына жақындап қалды. Ауа райын бақылаушылардың мәліметінше тайфун бүгін кешке немесе дүйсенбі таңертең Шанхайға жетуі мүмкін. Осыған байланысты 100 мыңдай адам эвакуацияланды. Ұшақ рейстер мен пойыз қозғалысы тоқтатылып, порттар жабылды. Бұған қоса өңірде күшті жел соғып, қатты толқын көтерілген. Туристік нысандар, саябақтар мен өзге де орындардың жұмысы тоқтатылды. Рейтер агенттігінің хабарлауынша Қытайда бұған дейін болған тасқын құрбандарының саны 63-ке жеткен. 5 тұрғын үш-түгелі жоғалып кетті. 1 миллионнан астам тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген. Табиғи апаттан 900 мың гектар жуық егіс алқабына зақым келді.